Сәлем, достар! Сіздермен бірге кино айтушы. Мен бүгін сіздерге 2018 жылы шыққан байевек ужасы жанрындағы прорыв фильмінің қысқаша сюжетін баяндап беретін боламын. Бейне басталмас бұрын каналға жазылып лайк басып кетіңізші. Бұл сіздер үшін бірнеше секундтық іс, ал біз үшін үлкен қолдау. Ендеше кеттік. Оқиға Чосон династиясы кезіндегі дәуірден бастау алады. Карелдік әскер голландық сатушымен жолығады. Қару сатып алу үшін кеменің ішінен шикі етті талап етіп тұрған көзі қап-қызыл бір қорқынышты адамды көреді. Бұған қатты мән бере қоймай, қарудың үлгісін алып өзінің бастығына кетеді. Сөйтсе, бұл көтеріліс ұйымдастырмақшы болып жүрген көтерілісшілер топ екен, бірақ бұл туралы әскери уәзір кем біліп қойып, оларды тұтқынға алады. Патша сарайына оралып, бұл туралы Чосонның патшасына хабарлайды. Өз ашуына мінген патша, олар өз басшыларын айтпайынша аяусыз қинайтын болыңдар деген бұйрық береді. Патшаның өзі жеке барып бақылап отыр, бірақ көтерілісшілер жағашар емес. Мұрагер ханзада Яңта көтерілісшілердің тұтқынға алынғаны туралы біледі. Қатты жазып оны бауырма беріңдер деп тапсырады. Кейін көтерілісшілерді қинап жатқан патша сарайына барып, патшадан оларды босатыңыз деп өтінеді. Ким әзір болса, олардың қару сатып алғаны туралы нақты дәйектер қолында бар екен айтады. Қазіргі патша Қытайлық Сен империясының басып кіруінен кейін Қытайлық императордың қолындағы қуыршағын айналған. Ал көтерілісшілер болса, өз жерлерін Қытайлық әскерлерден қуып шығып, Чосонды қайта жандандырғысы келеді екен. Ханзада бұл туралы патшаға бірнеше рет айтқан, бірақ өз халқына құлақ асатын патша жоқ. Баласына айқайлап берген әке, Қытай императорына бағынамын ба, бағынбаймын ба, өзім білемін. Патшалық дами ма, әлде күйреп құлдырай ма, бұны да өзім шешемін дейді. Әкесін көндіре алмағанын түсінген ханзада көтерілістің құпиясын ашады. Сөйтсе, көтерілісті ұйымдастырмақ болып жүрген дәл осы мұрагер ханзаданың өзі екен. Өзінің адамдарының өмірі үшін патша алдында өз-өзін өлтіреді. Арада бірнеше уақыт өтті. Қуылған ханзада Ганглем Қытайдағы бақуатты өмірінен кейін Чосонға қайта оралды. Қасында оның ақымақ көмекшісі Хаксу. Ханзаданың елге қайтуына қайтыс болған ағасынан алған хат әсер етіпті. Ағасының өз-өзіне қол жұмсап өлтіргенін білетіне қарамастан көтерілістің не себептен ұйымдастырылмақшы болғанын білмейді. Оны ешкім күтіп алмағандықтан Жемпульпе атты порттық ауылда өзінің көмекшісімен бірге кезіп жүр. Ауылдың іші тап-тыныш, бір гаптың бар екенін сезіп, ары қарай барған олар толы мәйіттердің өртеніп жатқанын көреді. Ал патша болса Ганглиманың елге келгені туралы хабарламаны енді ғана алды. Баласының қайта оралуы патшаның көңілінің көтерілуіне әсер ете қоймайды. Түнге таман өзінің канизатына арыздарын айта бастайды. Бүкіл әлем маған қарсы, тіпті бауыр етім баламның өзі маған қарсы шықпақ болды. Ал енді екінші рахметі жоқ баласы болса мұрагер ханзаданың өлімінен кейін ғана елге оралды деп. Канизат болса қаншайымның да бұл көтеріліске қатысы бар болуы мүмкін деген сыбысты айтып береді. Өзінің айналасындағылардан сенуден қалып, өз көлеңкесінен қорқып жүрген патша. Қаншайымды ішінде мұрагер ханзаданың баласы болғанына қарамастан, қарауылдарға сырдан қамап тастаңдар деген бұйрық береді. Сөйтсе канизаттың өз әскери уәзір кеммен бірге бір қастандық ұйымдастырмақ екен, ал Ганглем ханзада болса әлі де ауылдық порттан шыға алар емес. Оларға сіздерді күтіп алуға келдік деген бір топ әскер жолығады, бірақ шындығында олар Ганглемді өлтіруге келген жалдамалылар. Олар шайқасқан дауыстарды ауылдың жоғалып кеткен тұрғындарының назарына ілініп, олар осында жинала бастайды. Бірақ бұлар қарапайым адамдар емес, династиялық дәуірдегі зомбилер. Зомбилер жалдамалылардың бәрін өлтіріп тастап, ханзада мен Хаксуды тықсырып тастайды. Олардың жағдайы қиындай бергенде, тірі қалғандар пайда болып, оларға зомбилерге қарсы тойтарыс беруге көмектеседі. Тірі қалғандар тобын мерт болған мұрагер ханзаданың қызметкері Пак басқара екен. Олар Ганглемді тірі қалғандар лагеріне алып келеді. Ондағы аш жатқан балалар бізге көмектесіңізші деп жалынуда. Бірақ ханзаданы бұндай істер қызықтыра қоймайтын секілді, бұл уақытта жалдамалардың арасында тірі қалған біреуі қожайынына оралып болған жағдайды баяндап береді. Біз күткендей Ганглемді өлтіруге тапсырма берген әскери уәзір кем екен. Өлтіруші Ганглемнің зомбилердің арасында мерт болғанына сенімді екенін айтады. Зомби жалдамалыны тістеп алғандықтан кем оны жертөлеге қамап қояды. Кем патшаның канизатын өзіне алдап шақырып алады. Ішке кірген кезде зомбиге айналып қойған жалдамалысын босатып жібереді. Қызық, бұл не үшін кемге керек болды екен? Ханзада тірі қалғандарға көмектесудің орнына сол жердегі садақшы қыз Духимен әңгіме дүкен құрып отыр. Бірақ қызға өз елін тастап кеткен ханзада ұнай қоймайтын секілді. Ал патша сарайында өзінің канизатын жинап алған патша тамақтануда.
қызығы кешегі зомби шабылдаған кандидатта олардың арасында отыр. Осылай патша алдында толық зомбиге айналған кандидат патшаға қарай шабады. Патшаның өзі не болып жатқанын түсіне алар емес, өйткені әскери уәзір Ким елде зомби обасы таралып жатқанын жасырып келген. Күзетшілер зомбиді патшадан ажыратып үлгерді, бірақ бәрі кеш. Кандидат зомби патшаны түстеп үлгерді. Ал ханзада болса патшалық сарайына қарай жолға шықпақ, қасына келген Дохи мен Пак әскерді осында алып келіп, ауыл тұрғындарына көмектесіңізші деп өтінуде. Бірақ Ганглин патшалықтың не халықтың істерімен бас қатырғысы келмейді. Бар мақсаты патша сарайына кіріп өз мақсатын орындап шығу. Бірақ Дохи оны көндіре алғасын көмектесемін деп уәде береді. Олар ханзаданы патша сарайына дейін шығарып салмақ. Ауыл портының шетінде күзетшілер оларды тоқтатып, ары қарай өтуге болмайтынын айтады. Сондықтан да ханзада мен Хаксу жалғыз өздері аттануға мәжбүр. Ханзада кетпей жатып, Пак оған ағасының өлімі жайындағы шындықтың бетін ашып, әскери уәзір Кимнен сақ болыңыз деп ескертеді. Патша сарайына келген ханзада тікелей патшаның алдына барып, жемпүлде таралып жатқан оба жайында баяндайды. Патша болса әлі де өз елінде не болып жатқанынан хабары жоқ. Ары қарай түсіндіруге тырысып жатқанда Ким шығып бұның жай сыбыстар екенін жеткізеді. Осы кезде ғана Ганглим ағасының нешін көтеріліс ұйымдастырғысы келгенін түсінеді. Осы кезге дейін Ким патшаны өз қуыршағына айналдырып елді басқарып келген екен. Патша болса баласы Ганглимде менің орнымда тартып алу үшін келді деп қорқуда, бірақ ханзада патшаның тағы оны қызықтырмайтынын айтады. Сөйтсе Ганглим мұрагер ханзаданың хат арқылы жіберген соңғы қалауын орындау үшін келген екен. Хатта патшаның жүрегі қарайып, патша сарайы ластанды. Өтініш, менің әйелімді әрі болашақ ұлымды Қытайға алып кетші деп жазған. Ақмақ патша кішкене де ренжіп қалды, бірақ ауыл тұрғындарына көмектесемін деп Ганглим сұраған әскерді беруге келіседі. Кейін қамауда отырған ағасының жұбайына барып, менімен бірге Қытайға жүріңіз деп өтінеді. Алайда ол бас тартады. Чосон осындай қиын жағдайда тұрғанда өзінің елден кете алмайтынын, оның үстіне әділеттіліктің әлі орнамағанын айтады. Бірақ Ганглим оған күйеуінің қатын көрсеткен кезде көзіне жасалған жұбайы ақыры келседі. Ганглим ағасы үшін кек алуға уәде береді. Осы кезде пайда болған Хаксу өзінде жаман жаңалық бар екен айтады. Сөйтсе Пак пен оның айналасындағылар да тұтқынға алыпты. Әскери уәзір көтеріліс ұйымдастырмақшы ниетте болғандардың барлығының көзін құртпақ ойы бар секілді. Мұнда келген Ким мен басқа уәзірлер патшаның әскери берген бұйрығын қайта қайтарып алғанын жариялайды. Ханзада мен әскери уәзір арасында дау пайда болды. Ким Ганглимді сен елінен келдіп елші қатысатын іс-шараға қатысуға мәжбүрлейді. Енді Ганглимде әскер де жоқ, ал ханшайым болса күзетшілердің бақылауында. Ақыры сен елінің елшісі келіп патшаның алдына сәлем салуда. Іс-шараға шақырылмаған қонақтар келген екен. Кенеттен пайда болған зомбилер келген қонақтарға шабуылға шығады. Іс-шара жалғасқан сайын ауруы асқынған патша толығымен зомбиге айналып, сондағы бесігіне қарай жабысады. Осы кезде пайда болған Ким зомбиге айналған патшаны бәрінің көзінше өлтіріп тастайды. Сөйтсе бұл белексүйгіш Кимнің тәппіштеп жоспарлаған жоспар екен. Оба туралы білгесін патша мұрагерлерін жойып, елде төңкеріс ұйымдастыру үшін әдейі зомби обасын таратқан. Осылай патша сарайы зомбилерге толып хаустың ортасында қалады. Бакты тауып алған ханзада күзетшілерге оны босатуға көндіруде, орын алып жатқан жағдайларды түсіндіріп олардан көмек сұрайды. Ганглим, Пак және Хаксу түрмеге қарай асығып бара жатқанда патша күзетшілері сарайдың қабырғасын қорғауға тырысуда. Зомбилердің сыртқа шығып кетуіне мүмкіндік бермес үшін. Түрмеден өздерінің жақтастарын құтқарып қалған олар зомбилердің тұзағына түседі. Әрең дегенде ғана сондағы терезе арқылы зомбилерден сытылып кете алды. Кейін күн шыққанға дейін зомбилерді ұстап қала алған патшаның күзетшілеріне қосылады. Таң атысымен зомбилердің бәрі оларды бір сәтте өлтіретін күн сәулесінен қашып тығыла бастайды. Әскери уәзір Кимде басқа уәзірлермен тығылып отыр. Патшаның енді жоқ екенін, елді басқаратын жаңа адам керек екенін, бұл адамның өзі болуға дайын екенін уәзірлердің алдында жариялайды. Араларындағы бір уәзір бұған қарсы екенін білдіргенде оны сол мезетте өлтіріп тастайды. Қызығы олардың арасында зомби обасын жұқтырып алған әскер бар екен, ауру толығымен асқынғасын зомбиге айналған әскер уәзірлерге шабады. Одан құтыла алғасын кейін барлығын жеке өзі инфекцияға тексеруде. Ешқайсы тістелінбеген, өзін қоспағанда. Осылай әскери уәзір Ким өзі қазған орға өзі түседі.
Қорқып қалған өзірлер бір-біріне деген сенімдерін жоғалтып, бір-бірін өлтіре бастайды. Соңында жайлап зомбиге айналып бара жатқан Ким өзір ғана қалады. Өзінің қолын шауып тастап, патшатағы орналасқан залды кезіп жүр. Билікке деген құмарлығы оны есінен ауыстырды. Ал ганглин бастаған әскерлер күн батқанша зомбилерді бір жақты қылып үлгеру қажет. Әйтпесе олар екінші таңды көрмей қалуы да мүмкін. Жосон елінің ханзадасы ретіндегі міндетті өз мойын алған ганглим жоспар құруда. Олар жоспарының негізі ретінде патша сарайын алып, сонда зомбилердің бәрін ұстап алмақ. Ол жерге зомбилерді барабан арқылы алдап шақыратын болады. Осылай зомбилердің бәрі тұзаққа түскен кезде сарайды шағып жібермек. Өкінішке орай Хаксу зомби Кимнің қолынан мерт болады. Күннің батысымен зомбилердің қимылы арта түседі. Әрең дегенде зомбилердің шабуылына тойтарыс беріп, сарайға кіре алған олар өздерінің бірнеше жолдастарын жоғалтты. Пактіде зомби тістеп алғандықтан ол өзі қалып барабанды ұрмақ, ал кейінірек басқалары қауіпсіз орынға қашып үлгергенде сарайды шағып жіберетін болады. Осылай Пак өзі зомбиге айналар сәт алдын, зомбиге толы сарайды өртеу үшін отты жағып жібергенде Ким пайда болып алауды өшіріп тастайды. Алыстан бәрін бақылап тұрған ганглин бірдеңенің дұрыс емес екенін түсінеді. Сондықтан сарайға өзі қайта оралмақ. Ішке кірген қанзада қаптаған зомбилердің арасында отты тұтатуға тырысуда. Бірақ нәтижесіз. Осы кезде оған көмекке Дохи келеді, сарайға отты жебесін атып. Ақыры ғимаратты жағалған ханзада шатыр арқылы қашып кетпек. Алайда оның алдында кейін пайда болады. Бірнеше эпикалық маневрлардан және сәттіліктерден кейін ханзада жеңіске жетіп, кейінді лаулап тұрған сарайға қарай лақтырады. Осыдан кейін оларға көмекке қосымша күш келеді. Тек әскерилер ғана емес, қарапайым азаматтар да өз көмектерін көрсетуде. Бұл көріністен шабыт алған ганглим өзінің міндеті өз халқын жарқын жаққа жетелеу екенін түсінеді. Тек өз қарабасын ойлайтын қанзададан, өз халқын ойлайтын қанзадаға айналған ганглим әскерлерді бастап, өз патшалығындағы ауылдарды зомбилерден тазалау ісіне кіріседі. Егер осындай видеоларды жиі көріңіз келсе, каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз, қоңыраушаны қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.